Тіл ешбір уақытта өзге нәрселерге бас емес кетейіз. Біз оны бегіректе сүйуге қам түрлі жұқпалы шеттілдерден сақтауға борыштымыз. Тіл айна, оның ішіне бүтін халықтың тұрмысы түсіп тұрады. Ғұмар Қараш. Армысыздар, ардақты әлеумет, арнамызда тілтану бағдарламасының кезекті саны. Телесабағымыздың бүгінгі тақырыбы компьютер жөндеу қызметі болмақ. Ендеше, бүгін біз компьютерге қатысты бірнеше сөздердің қазақ тіліндегі аудармаларымен танысатын боламыз. Күнделікті тұрмыста компьютерлік қиындықтар жиі кездеседі. Өйткені жаңа заман технологиясын жетік меңгеру оңай шаруа емес. Сол себепті де адамдар көбінесе компьютер жөндеу орталықтарының көмегіне жиі жүгінеді. Ендеше осындай мекемен жұмыс барысымен танысып, мемлекеттік тілдің қолданысын анықтайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізге компьютеріміз жөндетуге келдім. Бұған не болды? Кешеден бері мүлдем қосылмай қалды. Түсінікті, компьютердің операционный системасы істен шыққан екен. Енді не істеу керек? Операционный системаға восстановление жасау керек. Восстановление жасағанда құжаттарым удалиться кетпейді ме? Құжаттарыңызды компьютердің рабочий столына сохранить етпедіңіз? Жоқ, локальный дискіге сохранить еткенмін. Онда уайымдамай қойыңыз, локальный дискке сақтаған құжаттарыңыз удалделмейді. Жылдан жылға компьютерлік технологиялар дамыған сайын оның сыры тереңдеп келеді. Дегенмен көпшілік компьютерге қатысты көптеген сөздердің мемлекеттік тілдегі аудармаларын біле бермейді. Жоғарыдағы жағдаятқа мұқият құлақ түрген болсаңыз, қазақ тіліне жатпайтын бірнеше сөздерді аңғарған шығарсыздар. Ал енді көрінісі тағы бір қайталап қарап шығып, кейіпкерлерім жүрген қателіктерді анықтап көрейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізге компьютеріміз жөндетуге келдім. Бұған не болды? Кешеден бері мүлдем қосылмай қалды. Түсінікті, компьютердің операционный системасы істен шыққан екен. Енді не істеу керек? Операционная системаға восстановление жасау керек. Восстановление жасағанда құжаттарым удалиться кетпейді ме? Құжаттарыңызды компьютердің рабочий столына сохранить етпедіңіз? Жоқ, локальный дискіге сохранить еткенмін. Онда уайымдамай қойыңыз, локальный дискке сақтаған құжаттарыңыз удалделмейді. Бұл сөздердің қазақ тіліндегі аудармалары бар, дегенмен жиі қолданылмайды. Ал қала тұрғындарына осы бір жат сөздердің қазақшасы таныс па екен? Операционная система. Осын қазақшасы қалай болады? Жиі. Операционный, он білем, айтыр система жиі екен білеміз. Восстановление? Білмеймін. Удаление? Өшіру немесе қайтып болады. Басқа түрін білмейді екен. Рабочий стол? Жұмыс столы? Сохранить? Сақтау. Осы локальный диск деген сөздің қазақшасы қалай болады? Локальный диск мүлкі. Не ол? Біз, мысалы, өзіміз сол мамандықта оқимыз программист, бірақ бізде көбінесе даже оқулықтардың өзінде орыс тілінде жазылады. Және біз қолданған кезде, жұмыс істеген кезде де барлығымызды орысша түсіндіріп, қазақша қалай жұмыс істейтінін түсіндірсе де, бірақ та ол орысша атаумен түсіндіреді. Олай болса, жат сөздердің аудармаларымен таныс болыңыздар. Экранға назар аударып, жаңа сөздерді жаттап отырыңыздар. Операционная система. Операциялық жүйе. Восстановление. Қалпына келтіру. Удаление. Жою. Рабочий стол. Жұмыс үстелі. Сохранить. Сақтау. Локальный диск. Жергілікті диск. Бәрекелді. Ал енді жағдаятын таза қазақша нұсқасын тамашаласақ. Жаттаған жаңа сөздерді үш жүзінде қолдану арқылы тілдік қорымызды компьютерге қатысты тағы да бірнеше сөздермен байыта түсейік.
Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізге компьютерімді жөндетуге келдім. Бұған не болды? Кешеден бері мүлдем қосылмай қалды. Түсінікті. Компьютердің операциялық жүйесі істен шыққан екен. Енді не істеу керек? Операциялық жүйені қалпына келтіру керек. Қалпына келтіргенде құжаттарым жойылып кетпейді ма? Құжаттарыңызды компьютердің жұмыс үстеліне сақтап бердіңіз? Жоқ, біз жергілікті дискіне сақтаған. Онда уайымдамай қойыңыз, жергілікті дискіне сақталған құжаттарыңыз жойылмайды. Сәлеметсіз. Қайырлы күн. Сіздер принтер ремонттайсыздар ма? Әрине, қандай принтер? Многофункциональный струйный принтер. Кабелі бар ма? Бар, қораптың ішінде. Міне, жөндеп қойдық. Компьютеріңізге жалғағаннан соң, мына дискідегі программаны установить ету керек. Рахмет. Және де принтердің краскасы бітейін деп қалыпты. Толық таусылған кезде бізге келіп, қайта толтырып алуыңызға болады. Түсінікті, сау болыңыз. Компьютер жөнде орталығындағы кезекті көрініске көңіл аударсақ. Мұнда да қазақ тілі шұбарланып, көркемдігінен айрылған. Бұған себеп сөз арасында жиі қолданылатын жат сөздер. Ендеше, осы бір бөтен сөздерді бірге анықтап көрейік. Сәлеметсіз. Қайырлы күн. Сіздер принтер ремонттайсыздар ма? Әрине, қандай принтер? Многофункциональный струйный принтер. Кабелі бар ма? Бар, қораптың ішінде. Міне, жөндеп қойдық. Компьютеріңізге жалғағаннан соң, мына дискідегі программаны установить ету керек. Рахмет. Және де принтердің краскасы бітейін деп қалыпты. Толық таусылған кезде бізге келіп, қайта толтырып алуыңызға болады. Түсінікті, сау болыңыз. Әдеттегідей көпшілік арасында сауалнама жүргізіп көрелік. Қарағандылықтарға бұл сөздердің аудармалары таныс па екен? Және де жерлестеріміз компьютерге қатысты сөздердің қазақшасын қаншалықты жетік меңгерген? Ал ремонт? Ремонт? Жөндеу? А, многофункциональный? Многофункциональный. Көп функциялы. Струйный принтердің қазақшасы? Компьютер жанын білмеймін. Кабель? Оны білмейді екен. Установка программы? Программаны жүктеу. Краска? Бояу. Бояу? Әрине, қарапайым адамдарға бұл сөздердің аудармаларын жатқа білу қиынға соғады. Сол себептен де жат сөздердің аудармаларын бағдарламамыздың сөз қоржын айдарынан біле аласыздар. Ендеше берілген мүмкіндікті құр жібермей, мұқият тыңдап жаңа сөздерді жадыға сақтап отырыңыздар. Ремонт, жөндеу, многофункциональный, көп атқарымдық, струйный, сия бір күш, кабель, шоғырсым, установка программы, бағдарлама орнату, краска, бояу. Ал енді жағдайатын дұрыс нұсқасын тамашаласақ. Кейіпкерлеріміздің сауатты сөз алмасуына мұқият құлақ салыңыздар. Алдағы уақытта компьютер жөндеу қызметін пайдаланатын болсаңыз, тіл тазалығына жауапкершілікпен қарап, таза қазақша сөйлеңіз. Сәлеметсіз. Қайырлы күн. Сіздер принтер жөндейсіздер ме? Әрине, қандай принтер? Көп атқарымдық сия бір күш принтер. Шоғырсымы бар ма? Бар, қораптың ішінде. Міне, жөндеп қойдық. Компьютеріңізге жалғағаннан соң, мына дискідегі бағдарламаны орнату керек. Рахмет. Және де принтердің бояуы бітейін деп қалыпты. Толық таусылған кезде бізге келіп, қайта толтырып алуыңызға болады. Түсінікті, сау болыңыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен өзімнің персональный компьютерімнің құрылысына апгрейд жасатайын деп едім. Системный блогыңызды әкелдіңіз бе? Иә, міне. Компьютеріңіздің материнская платасын айырбастау керек. Және де жылдам жұмыс жасау үшін оперативная память қосу керек.
Түсінікті. Компьютерді көбінесе қандай мақсатта пайдаланасыз? Ғаламторға кіремін, музыка тыңдаймын, ойын ойнаймын. Ойын ойнайтын болсаңыз, онда жаңа видеокарта орнату керек. Қазақ тілінің тазалығын насихаттайтын бағдарламамыз барысында компьютер жөндеу орталығының қызметімен танысуды жалғастыра түсеміз. Кезекті жағдайда компьютер құрылысына қатысты бірнеше сөздерді құлағыңыз шалған болар. Өкініштісі сол, бұл сөздердің аудармалары бола тұра жат тілде қолдануда. Ендеше бөтен сөздерді бірге бөлектеп көрейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен өзімнің персоналдық компьютерімнің құрылысына апгрейд жасатайын деп едім. Системный блогыңызды әкелдіңіз бе? Иә, міне. Компьютеріңіздің материнская платасын айырбастау керек. Және де жылдам жұмыс жасау үшін оперативная память қосу керек. Түсінікті. Компьютерді көбінесе қандай мақсатта пайдаланасыз? Ғаламторға кіремін, музыка тыңдаймын, ойын ойнаймын. Ойын ойнайтын болсаңыз, онда жаңа видеокарта орнату керек. Бұл сөздердің жаңа технологиялар төңірегінде қолданылатынын бәріміз білеміз. Ал осы сөздердің аудармаларын білеміз бе? Сұрап көрелік. Персональный компьютер. Системный блок. Системный блок. Примите как. Материнская плата, деда. Материнская плата. После оперативной памяти на завтра зовут? Оперативная память. Дмельно. Видеокарта на казахша зовут? Видео. Сыру. Джусинги, Йоша, это твой? Ну, байна. Казахша, дебюзм, извините, мы с брахтом Уамбер, кубинси, Йоша, это твой? Бағдарлама барысында бөтен сөздердің аудармаларын жаттап алуға мүмкіндік бар. Ана тіліміздің тазалығына бейжай қарамайтын болсаңыз, бұл сөздерді жадыға сақтап, болашақта кәдеге жаратыңыздар. Персональный компьютер. Дербес компьютер. Апгрейд. Жетілдіру. Системный блок. Жүйелік блок. Материнская плата. Аналық тақша. Оперативная память. Жедел жат. Видеокарта. Бейнекарта. Ендеше дәстүрден таймай көрінісін таза қазақша нұсқасын тамашалайық. Кеткен қателіктерімізді түзетіп, алдағы уақытта қазақ тіліне жат сөздерді қосып сөйлемеуге тырысайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен өзімнің дербес компьютерімнің құрылысын жетілдірейін деп едім. Жүйелік блокты әкелдіңіз бе? Иә, міне. Компьютеріңіздің аналық тақшасын айырбастау керек, және де жылдам жұмыс жасау үшін жедел жад қосу керек. Түсінікті. Компьютерді көбінесе қандай мақсатта пайдаланасыз? Ғаламторға кіремін, музыка тыңдаймын, ойын ойнаймын. Ойын ойнайтын болсаңыз, онда жаңа бейнекарта орнату керек. Міне, бүгінгі телесабағымыз барысында компьютерге қатысты бірнеше сөздердің төл тіліміздегі аудармаларымен таныстық. Ендеше жаңа сөздерді тағы бір мәрте қарап шығайық. Бізбен бірге қайталап отырып, жадыға сақтап отырыңыздар. Операционная система. Операциялық жүйе. Восстановление. Қалпына келтіру. Удаление. Жою. Рабочий стол. Жұмыс үстелі. Сохранить. Сақтау. Локальный диск. Жергілікті диск. Ремонт. Жөндеу. Многофункциональный. Көп атқарымдық. Струйный. Сия бір күш. Кабель. Шоғырсым. Установка программы. Бағдарлама орнату. Краска. Бояу. Персональный компьютер. Дербес компьютер. Апгрейд. Жетілдіру. Системный блок. Жүйелік блок. Материнская плата. Аналық тақша. Оперативная память. Жедел жад. Видеокарта. Бейнекарта.
Бұл сөздер теңіздей тұңғиық тіліміздің тамшысындай ғана. Дегенмен тамшыда тама, көлік айналады. Осы сөздерді күнделікті тұрмыста кәдемізге жаратып қолдана білсек, тіл тазалығына зор үлес қосар едік. Келесі сабағымыздың бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше, сау, саламатта болыңыздар.